Ботадан гүл өседі, ботадан мал өседі. Ақырған аюдың сыпырылмаған тонын сату. Әлдіні арбай алмайсың, әлсізді қармай алмайсың. Ағанның өткені, ініннің өткелі. Өткен іске өкініш жоқ. Қол соғу үшін де қос алақан керек. Өзіндікі ме, өзгенікі ме, атқа жүктің бәрі бір. Бос құмыраның көмбірі де әуезді. Еңбексіз береке жоқ, еңбекте мереке көп. Жақсы еттің сорпасы да майлы. Қаза табарда құмырсқаға қанат бітеді. Ажал қия бастырмайды. Өтірік айтып, өткелден өте алмайсың. Шын ұнатсаң, басқасын қаламассың. Шын ұйықтасаң, тасқа да қарамассың. Думанның бір болары болжам емес. Қызық тарқаған соң қынанды жуып таста. Мойнын неге қисық десе түйеге, түзу нәрсе пешенеме тиеме депті. Сұйық айранды судай сапырды. Жазмышына жазылған жал тартпайды. Патай жесең бұлақтың басына барып отыр. Шам жарығы түбіне түспейді. Түйеге ойна десең, дүниенің ойранын шығарады. Ініне кіре алмай жүріп, тышқан құйрығына сыпырғыш байлап алыпты.